Саламатсыздар ма, тыңдаушылар. Бүгінгі тақырыбымыз педагогтық өзін-өзі тәрбиелеу және кәсіби шеберлігін қалыптастыру. Дәріс жоспары педагог-психологтың өзін-өзі тәрбиелеуі және кәсіби шеберлігін қалыптастырудың құралы ретінде және де педагог іс-әрекетінің компоненттері педагог-психологтың өз мәдениетін көтеру. Мектеп реформасының талаптарына сәйкес мұғалімнің жеке басын жетілдіру міндеті ерекше маңызды болып отыр. Өйткені мектептегі бүкіл оқу тәрбие процесі тиімділігінің табысты болуы көбінесе соған байланысты болып табылады. Әрбір мұғалім өз басының бағалы кәсіптік сапасын, іскерлігі мен дағдысын жетілдірудің, яғни өзінің кәсіптік тәрбиесімен шұғылдануын айрықша маңызы зор. Кезінде көптеген көрнекті педагогтар өзін-өзі тәрбиелеудің қажеттілігін атап көрсеткен болатын. Өзімен жұмыс істеу Константин Дмитриевич Ушинскийдің көрнекті педагог болуына жәрдемдесті. Ол мына жайттарды ескерген. Барынша сабырлық, ең болмағанда сырттай байсалдылық, сөзбен істегі турашылдық, әрекеттегі алдын артын ойлаушылық, батылдық, ешбір қажетсіз өзі туралы бір ауызда сөз айтпау, уақытты текке өткізбеу, өз қылығына әр кеш сайын адал есеп беру болғанына да барына да болатынына да ешқашан мақтанбау. Адам өзінің қоғам алдындағы зор мәнін жете түсінгенде ғана оның өзін-өзі тәрбиелеу ролі арта түседі. Өйткені өзін-өзі тәрбиелеу дамуға ұмтылушы адамдардың жан-жақты қалыптастыру жағдайы. Ұстаздық қызметте мұғалім өз мінезін, өз еркін, өз эмоциясын меңгере ұстай білуінің айрықша маңызы зор. Адамның жауапты міндеттерді шешуге белгіленген жоспарды орындауға, күнделікті өмірін қызғылықты әрі алуан тартымды өткізуге, мақсатқа жету жолындағы қиыншылықтарды жеңуге тырысуы оның өмірін бай әрі мазмұнды ете түседі. Ерікті шынықтыру үшін қажетті әрі нақты мақсатты қалай табуға, қоюға және оған жетуге болатындығын ойластырып көрелік. Лев Толстой өзін-өзі тәрбиелеуде мынандай ережелерге айрықша мән берген. Міндетті түрде орындалатын нәрсені қалай да орында. Орындағанның бәрі жақсы болсын. Егер бір нәрсені ұмытсан, еш қашан кітапқа қарамай қалай да есіне түсіруге тырыс. Бұл күш жігерінмен, өз ақылымен үнемі әрекет етуіне мәжбүр ет. Ерікті шынықтыру бұл әрине зор еңбек, бірақ бұның қызықтылығы және нәтижелілігі соншалық өзін-өзі тәрбиелеуге оптимистік позицияда қарау керектігін көрсетеді. Ең бастысы табысқа деген сенімділікте өзінің зор мүмкіндігінде, өзінде, өзінің күш қайратында бұл өзінмен жұмыс істеудің қажетті шарты. Өйткені бұл істегі ең қауіптісі өзін-өзі сенбеу. Лев Толстойдың сөзімен айтқанда, ұрыста кім жеңемін деп батыл шешімге келсе, сол жеңеді. Оптимистік көңілге қолайлы сезім туғызып, жұмсалған энергияны тез қалпына келтіруге ықпал етеді. Адамның қиыншылықты жеңуін ынталандырады. Ал жұмыс бабында қалжырап, дау-дамайды басынан өткізіп жүрген мұғалімдік мамандық үшін оптимизм, сергектік, көңілділік ауадай қажет. Сондықтан алған мақсат қойғанда оптимизм болудың тіпті болар болмас жеңістің өзі адамды анағұрлым қайраттандыра түсетіндігін еске сақтаған жөн. Өзіне өзін есеп беруді және өзін өзі талдау жасаудың ең тиімді жолы дербес күнделік жүргізу. Лев Толстой өз қателігіне талдау жасау арқылы өзін өзі тәрбиелеу міндетін белгіледі. Менің өмірім үшін ең маңыздысы, ең басты үш кеселді түзету. Біріншісі мінезсіздік, ашуланшақтық және де жалқаулық.
Күнделіктегі жазбалары бойынша Толстой өзімен жұмыс істеудің барысында қадағалайды. Өзін өзі тәрбиелеу үшін нақты міндеттер қояды. Әрине, өзін жетілдіргісі келгендер күнделікті жүргізе алады, ал ең бастысы күнделікте өзінді өзін тәрбиелеуде әр күні қаншалықты ілгерілегенді атап көрсету керек. Өзінді өзін талдау, өзіне өзін есеп беру және күнделікті жүргізу өзінді тәрбиелеу жолына жарық беретін прожектор рөлін атқарады. Ал оның түп қызығы күнделікті режимді бұлжытпай орындау болып табылады. Өзін-өзі тәрбиелеу әдістері алуан түрлі болып келеді. Бұл ең алдымен өзінді-өзін сендіру, өзінді-өзін иландыру, өзінді-өзін бақылау, өзінді-өзін талдау болып табылады. Мұғалімнің өзін-өзі кәсіби тәрбиелеудің қозғаушы күші мақсаттар мен мотивтер арасындағы қарама-қайшылықтар. Өзін-өзі тәрбиелеудің ынталандырудың сыртқы факторлары. Педагогикалық ұжым, мектептегі басқару стилі және де бос уақыт факторы. Педагогикалық іс-әрекетте еңбек субъектісі мұғалім болады. Мұғалімнің еңбек құралының өзіндік сипаттары ол оның білімі, білігі, тұлғалық қасиеттері. Осыған байланысты білім санасының біртұтастық объектісі болып есептелуі керек. Педагогикалық іс-әрекет дегеніміз мұғалімнің оқу-тәрбие істерін нәтижеге жеткізетін әрекеттер құрылымы мұғалімнің шеберлігі педагогикалық мамандық негізінде басқара білу. Аталған іс-әрекет құрылымдары бір-бірімен байланысты комплексті жүзеге асырылып, іс-әрекеттің компоненттері де болады. Іс-әрекет мақсаты жас ұрпақты жан-жақты тәрбиелеуді көздейді. Іс-әрекет объектісі адамдардың қалыптасуының объективті негізін, қоғамның материалдық техникалық базасы, қоғамдық қатынастар, тұрмыс салалары, табиғи орта және де адамның туа біткен қасиет нышандары сияқты адамдардың еркімен санасы тәуелді емес факторлар құрайды. Іс-әрекет бір жағынан ғылыми білімнің категориясы адамдардың қоғамдық тарихи болмысының спецификалық формасы ретінде танылып, ал екінші жағынан өмір сүру мен дамудың тәсілі мақсатқа бағытталған білім алу немесе табиғи және әлеуметтік шындық ретінде түсініледі. Іс-әрекет нәтижесі көрсеткіштің сапалығы мен санында анықталады және тұрақтануы мүмкін. Олар яғни қажеттілік, мотив, мақсат, тапсырма, әрекет, операция болып табылады. Педагогикалық іс-әрекеттің мақсаты әр адамға оның табиғи рухани қабілетін және де негізгі қоғамдық дамудың бағыттарын ескеріп отыру, арнайы талаптар қоюымен байланысты ретінде қалыптасады және де қарастырылады. Педагог, дәрігер мамандығы сияқты ең көне мамандықтардың бірі болып саналады. Бұл мамандықта ұрпақтар сабақтастығының 1000 жылдық тәжірибесі жинақталған. Шын мәнінде педагог бұл ұрпақтар арасындағы байланыстырушы буын, қоғамдық тарихи тәжірибе тасушы болып табылады. Психологиялық мәдениет дегеніміз психология ғылымындағы жаңа ұғым, сондай-ақ ғылыми әдебиеттерде сирек қолданылады. Психологиялық мәдениет адамның жалпы мәдениетінің ядросы болып табылады. Психологиялық мәдениеттің жалпы екі компоненті бар. Психологиялық білім және де адамның жалпы мәдениеті. Қазіргі біздің қоғамымызда бірінші компонент өте маңызды. Осы конспектте психологиялық мәдениеттің жоғарылату сұрағы ерекше өзекті болып отыр. Педагог-психолог білім беру мекемелері ұжымына кәсіби педагогикалық мәдениетті алып келетін маман. Маман ретінде педагог-психологтар процестің жанама түрде жүргізуіне себепші болуы ықтимал. Өз әрекеттерімен, мінез құлқымен адамдарға өмірге деген өз қатынастарымен келеді. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды.